Әлеуметтік желідегі жұрттың сынына жиі ұшырайтын әнші Мадина Сәдуақасова тағы да желіні шулатып жатыр. Бұл жолы Сәдуақасова екі еркекпен көзге түсті. Ғаламторда қызу талқыланған видеода Мадина Шымкентте сауық кештердің бірінде жүр. Әлгі бейнежазбада Сәдуақасова аса ауыр салмақтағы Диета кз тобының жігіттеріне жақындап, оларға қарап жымың қаққанын аңғаруға болады. Тұрмыстағы әйелдің бала-шағасы бар екі еркекке жақындап бұраңдап билегені көпшілікке жақпай қалған. Оқырмандар Мадинаны сынға алып, неше түрлі жағымсыз пікір жазыпты. Мадинаның иығы дәу, еркектің фигурасы, құтырған қатын деп желі біраз шулады. Сәдуақасова жайлы сіздер не ойлайсыздар комментарияға жаза кетіңіздер. Қазақ контентін қолдап, маған лайк басып, видео қызық болса достарыңызбен бөлісіп кетуді ұмытпаңыздар.